Ал енді мен кішкене бас прокурор, бұлар ағылшынша айтқанда қоғамдық прокурор деп айтады, бұлар енді бізге айтқанда ол бас прокурор деген біледі, ол осы кезде барлық тергеу, барлық соттау, барлық сондай заттарға өзінің жұмысы үстінде Англияда және Уэльсте болып жатқандықтарға жауапты болды деген біледі. Thank you very much. I chair this independent commission into the treatment of Gambalot Mame. The commission consists of myself as a former chief prosecutor and British parliamentarian, my colleague Sir Robert Buckland, who sits over to my left, who's a former Secretary of State for Justice in the United Kingdom, which is to say he was the head of the Ministry of Justice, as well as serving as Solicitor General, one of the senior law officers and most senior legal advisors to the government. And Rushanara Ali, who's not present today, but is a senior parliamentarian, a member of the Labour Party, and a former shadow Minister for International Development. Мен Британия парламентінің мүшесі болып келемін, және осы Жанболат Мамайдың шеңберінде болып жатқан зерттеулерді анықтауға келген комиссияның төрағасы болып келемін, және осы мақсатта жұмыс істеп келемін. Осымен қатар өзіммен бірге комиссия мүшелерін таныстырып кетейін. Екіншісі осы Роберт Макдональд. Өзім туралы айтып кетейін, мен бас прокурор ретінде жұмыс істеген және әртүрлі заңсыздық туралы мәселелерге жауапты болатын едім. Қасында отырған Роберт Макдональд, ол да Ұлыбритания парламентінің мүшесі болып келеді, және ол бірнеше жыл бойы біздің рәңктерге қарағанда ол юстиция министрлігінің министрі болған еді бірнеше жыл бойы. Және ол өте жоғары деңгейде үкіметке қызмет көрсететін заңгерлік ұйымдардың жетекшісі болған еді. Осымен қатар тағы мына жерге келе алмаған Rushanara Ali деген кісі бар. Ол да парламенттегі жоғары лауазымды адам болып келеді, Лейбор партиясының мүшесі, және сыртқы істер министрлігінің министріне хатшы ретінде жұмыс істейді. We come to Kazakhstan because Kazakhstan is a member of the community of nations that has signed up to a wide variety of human rights agreements and conventions. Біз Қазақстан өз тарапынан әртүрлі халықаралық конвенцияларға, келісімшартқа қол қойып, осыларды орындаймын деп мойындаған ел болғандықтан және басқа елдердің елдер қауымдастығының мүшесі болғандықтан Қазақстанға келеміз. With these conventions comes scrutiny. Осы конвенциялар тек қана қол қою ғана емес, конвенциялар орындалмаса немесе орындалса да оған тікелей бақылау қадағалау керек. To which my country is also subject on many occasions. Ұлыбританияда осы да сияқты сараптаудан да өтеді, және ондай енді жиі болып қалатын жағдай. And every country that signs up to international conventions on human rights should expect scrutiny of this sort. Менің ойымша, осындай халықаралық адам құқықтарын қорғайтын конвенцияға қол қойған қандай да бір ел осындай жауапкершілікті мойындау керек, және осындай сыртынан қадағалауды да мойындау керек. We approach this task as independent commissioners. Біз осы жұмысқа тәуелсіз комиссия мүшелері ретінде кірісіп отырмыз. That means that we're asked to exercise our independent judgment without anyone telling us what our conclusions should be. Бұл нені білдіреді? Бұл өзіміздің пікірімізді, тұжырымымызды ешбір басқа сырттан араласусыз тәуелсіз түрде қабылдаймыз деген білдіреді. So this commission is independent of bindings. Бұл комиссия тәуелсіз, толығымен тәуелсіз. It is independent of those Kazakh citizens who asked for it to be set up. Бұл біріншіден тәуелсіздігі мына бәрін ұйымдастырған заңгерлік Байманс фирмасынан да бөлек, және осы комиссияны сұраған қазақ азаматтарынан да оларға да тәуелді емес. It's independent of the British government. Және Ұлыбританияның үкіметіне де тәуелді емес. And it's obviously independent of the Kazakh government. Және қазақ үкіметіне де енді ол бәрін түсіндіріп шығару оған да әбден тәуелді емес. Our purpose as commissioners is to consider the evidence that's gathered in the course of this inquiry. Біздің комиссияның мүшелері ретінде жұмысымыз осы анықтау іс-шарасының шеңберінде жиналған барлық ақпаратты сараптау. To form conclusions from that evidence and then to report those
conclusions to the world. Осы ақпараттың барлығын сараптап алған соң, куәліктермен барлығын танысып алған соң, тұжырымдама жасау және осы тұжырымдаманы бүкіл әлемге таныстыру. We make no assumptions in advance of considering that evidence. Бізге ақпарат түспей тұра, біз ешқандай бір алдын ала бір тұжырымдама жасап жатқан жоқпыз, ешқандай бір түйіндеулеріміз жоқ дайындаған. We make no prejudgments in advance of considering that evidence. Ешкімді алдын ала жаңағы есептеп сарап жатқан жоқпыз, жаңағы мынандай деп айтып жатқан жоқпыз. And we'll approach our task with complete objectivity. Және өз тарапымыздан қолымыздан келгенше енді барлық бейтарапты танытып жасайтын боламыз жұмысымызды. For several years, I was the most senior prosecutor in the United Kingdom. Бірнеше жыл бойы мен Ұлыбританияда бас прокурор болып жұмыс істедім. And I was responsible for all criminal prosecutions in that country and personally responsible for the most serious criminal cases. Сол кезде елде болған барлық қылмыс зерттеу, тергеу іс-шараларына мен жауапты болған едім. Және өзім өз басым әртүрлі жоғары деңгейде енді өте күрделі, өте қатты бір қылмыстардың зерттеуін тергеу қадағалаған адамдар мен болған едім. Including serious terrorist conspiracies and cases involving national security. Оның арасында террорист істері де бар, және ұлттық қауіпсіздікке де зақым әкелетін істер болған еді. Sir Robert Buckland was the most senior government minister in charge of the United Kingdom justice system. Ал сэр Роберт Бакленд өз жұмыс істегенде ол Ұлыбританияның юстициясына жауапты ең жоғары лауазымды адам болған еді үкіметте. And our experience has taught us how to approach evidence with objectivity and rigor. Сондықтан осы тәжірибеге сүйеніп, әртүрлі куәліктерге мұқият қарайтын боламыз және бейтарапты түрде, объективті түрде қарайтын боламыз міндетті түрде. And that's what we're going to do here. Және осыдан бір ешбір мүлдітпей осының бәрін Қазақстан туралы да жасайтын боламыз. Мына зерттеу туралы жасайтын боламыз. I just want to add this. Қосып кететін жағдай. We were very grateful to the Kazakh embassy in London for their willingness to engage with us. Қазақстан елшілігіне, Лондонда орналасқан елшілігіне осының бәрін ұйымдастыруын үміттеген үшін өте ризамыз. And for meeting with us. Және бізбен кездескен үшін де өте ризамыз. And we were pleased to have a long meeting with the Kazakh ambassador in London and to hear his views about this subject matter. Қазақстан Республикасының Лондондағы елшімен бір өте ұзақ, жақсы, бір әдемі әңгіме өткізген едік. Және ол да қаңтарда бәрібір осы жағдайды алып сұрақтарымызға жауап беріп, бір жақсы отырыс болған, оған да өте ризамыз. And we listened to him carefully and we were impressed by what he told us. Ол бізге енді біраз әңгіме айтты және оның айтқанын есімізде қалып қойды. We were very pleased that he agreed and made clear his view that it would be useful for us to meet with Kazakh government officials, including law enforcement officials, during our trip. Оның ұсынуынша және оның айтуынша Қазақстан Республикасының заң қорғау органдарымен кездесу өте пайдалы және өте дұрыс деп айтты. Сонымен біз қуана келістік. And we were very pleased that these meetings were arranged and promised to us. Және осы кездесулерді алдын ала дайындағанда, ұйымдастырғанда да ризашылығымыз өте мол еді. I personally very much regret that these meetings were cancelled at short notice and without explanation. Және осындай кездесулер мысалы кенеттен аяқ астынан жоққа шығарғаны, болмай қалғаны мен үшін өте үлкен өкініш. But I want to be clear that the Commission remains willing to meet with Kazakh government officials, including law enforcement officials, at any time, in any place, at their convenience. Айтсе де бір айтып кететін жағдай, біз комиссия мүшелері ол Қазақстан Республикасының барлық үкімет өкілдерімен немесе заң қорғау органдарымен кездесуге дайынбыз және қай жерде болса да, қай уақытта болса да осыған дайынбыз. And I very much hope that invitation will be taken up even at this late stage. Және қазір кеш болғанменен де осындай шақыруымызды қабылдап, кездесулерді әлі ұйымдастырады деп үміттенемін. In the meantime, I want to thank all of those people who have assisted us during our time in Almaty and have provided us with evidence. Ал бізге Алматыға кездесуге келген, бізбен кездескен, әртүрлі ақпаратты айтқан адамдарға алғысымды білдіргім келіп отыр. Көп рахмет сізге. And I want to express my gratitude for the very warm welcome that we've had while we've been here from most quarters.
және енді мына жерде отырғаннан кейін жұмыс істеген